Табыс коммуналдық базарында қызмет алушылар күні өтті. Онда ауыл шаруашылығы және жер қатынастары басқармасының мамандары тұрғындардың түрлі сұрақтарына жауап берді. Айтып өтелік, басқарма 25 түрлі мемлекеттік қызмет көрсетеді. Техникаға нөмірлік белгі алу, права алу, субсидиялау мәселелері мал шаруашылығы саласында сондай сұрақтар қойылып жатыр. Оған енді мамандар тобы жауап беріп жатыр.